Ал енді сұбырып бұна нелерге осы біздердің тыңдарманымыз бар, оқырмандарымыз бар, ата жолында қаншама болса мағлұмат жинап білем дегендер бар. Кеше қырғыз ағайындар да хабарласып жатыр, осы ата жол деген қалай біз бардық дейді, соны енді дейді бізге бата алып бер дейді атам, соны сендер енді тек мына батамен жетелейсіңдер деп айтты, сол қалай дейді да. Енді қанша дегенмен мынау қықтырып отырсаң еркек қой. Еркек адамдар жанды тегі болады, ізденіс болады. Мына әйел адамдарға қазір енді көп енді ізденіп жатқан дінде осы білімді мына әкейдің негізі әйел әкеден бауырынан жаралады да, әкеден не болса соны қайталайды да, әйел де сол қылып тұрады. Сондықтан әкесінде бір күнде сол ғұламалық сондай бір кезінде ізденімпаздық болған шығар. Сондай әйелдер бар, о енді алланы зікір етіп біз осындай керемет боламыз, біз пірімдеп жаңағы еркек сияқты пірәдар боламыз, біз тақуа боламыз деп жүргендер бар. Әйелге деген енді соны жатырмыз, әйелге деген алла тағала оны ең төте жолын көрсетіп қойған да. Ол қандай мына мәриям анамыз ғана жасынан оны неге жаңағы шіркеуге берген, сол шіркеуде тәрбиеленген, ол құжырат дейді ғой, кім мына хилуат сияқты сол жерде тәрбиелеген, соның өзі зікір пайғамбарымыз үнемі соны бақылап жүрген, еркектің бақылауында болғанда сөйтіп барып ол өзі бой жетіп толысқан кезде барып алладан үкім түскен, ал енді сен енді бала туасың деп. Мен сонда қалай мен күйеусіз бала туамын дегенде, ол алла қаласа бәрі болады деген соны ұрып ол кәдімгі адам болып келіп шал болып шапанын соны кездестіргенде содан бала көтерген. Бала көтер, ол енді қазір біздің жыныстық қатынас сияқты болмайды, ол кім, ол бөлек нәрсе. Сөйтіп бала көтеріп Қиса пайғамбар өмірге келген, содан кейін барып сол Қиса пайғамбарды енді қазір толық біз енді мағлұмат келген жоқ, біз өзіміз сұраған жоқ деп інжілденіп, біз сұрау үшін оған енді жалғанатын мәриям анама жалғанатын осы біздің арамызда әйелдер керек қазақтан. Сонда сол арқылы біз Құранды сұраймыз да. Сонда мәриям анамыздың енді оның соның бір бөлшегі ғой. Кейін осы мәриям анамыздың қазір әйелдер көп, яғни клетка сияқты, соның сендерде бөлшектері бар, мүмкін мен сенде тұрған шығар. Соны ертең сол тарихты біз сол арқылы сұраймыз да. Сол кезде ана өзінің тарихын өзі айтып береді да. Біз қазір бір кейбір тарихтарды зерттеп жүрсек, біз сонда біз өзіміздің бұрын өміріндегі тарихымызды алла тағала солай айтып тұрғанда, біз өзіміздің тарихымызды зерттейміз, бір біреудің емес. Солай рұқсат беріп қойған. Ал енді біреудің тарихын зерттесең үнемі қателік болады. Сол біреудің тарихын зерттеп тек білім арқылы зерттеуден қазір біздің тарихтың бәрі бітіп тұрғанда, енді сол заман келді, енді әрқайсымыз өзіміздің сендерді тектерін тану үшін жараттығын, яғни біздің тегіміз кім? Мысалы мен өзім бір жүйе тегім бар, мен сол тарихты тарқатсам маған нақты нелер келеді да, ақпараттар келеді. Қалай үшін мына мүмкін мен 10 ғасырдан бұрын өмір сүрдім ба, мен бұнаны солай жолай кете береді да, сол ізбен жалған жіп қой мұны. Сендерде әрқайсында сондай жіп бар. Сөйтіп сол Қиса пайғамбарымыз қай жерде өмір сүрді? Өйткені мәриям анамызды сол 2 жасқа келген кезде іздеп барған дейді жұлдыздар. Онда біздің аталарымыз іздеп барған жұлдызша әлемді. Сөйтіп біздің аталарымыз іздеп барғанда сонда артын әуелі мынау шатыр қаталған ғой, деген ұлсат қаталған, патшаға барып патшаға бар, ұрының патшасын бар рұқсат алса, ол артына адам салып жібергенде әскер, сендер ана арыстан бақылап отырыңдар, ізінде еріңдер, қай жерге барды сосын соны айтарсыңдар деді. Сосын жарайды деген, сөйтсе ол патшаның ойында болған, мында олар айтқан екен патшаға, осындай пайғамбар болатын бала келді деді. Енді ол айтты, мен патшалықтан, мен беделімнен тұқым құриды, анау бүкіл беделді алып кетеді деген қызғанышқа енді көре алмасын. Сонымен соны салып жібергенде сөйтіп олар бір таудың қойнауына кірген ауылға қарайды, ана пәлен деген ауылға болады, біз оны осы жерден күтіп аламыз деп. Сөйтіп ол қалғанда ана жұлдыздар біледі ғой енді қай жерде, бәрі көріп білдер ғой. Сол мәриям анамды жұлдызбен тауып барған, жұлдыз көрсетіп барған ғой, мәриям анамды тауып барған, сөйтіп ана сандықты ашып көрсеткен. Сол хандардың мына пайғамбарлардың сандығы деген қазір біздің отырар кітапханасында біз қазақшамен тығылып жатыр, сол сандық бар. Соны көрсеткен, сен осындай боласың деп берген, сөйткенде сендерді енді өлтіреді деп мәриям анамыз сол Қиса пайғамбармен бірге 2 жасында алып таудан қуыстан басқа жолмен кетіп қалған дейді. Енді алла әрі күтеді бері күтеді, болмағасын қайтып келді патша, біз 2 ай күттік жоқ дейді. Сөйтіп барған ауылға баратын жаса қайда, ол шығып кеткен, пәлен уақыт болды дейді, таба алмай қалады да, ол басқа жолмен кетіп қалған екен. Сөйтіп алады да ол патша барады да сол жердегі нелердің бәрін 2 жасар балаларына қырып тастайды, өлтіріп тастайды. 2 жасар балаларын бәрін дым қалдырмай жастарын, мына бұлардың ішінен қайсы білмейді ғой, қайсы пайғамбар.
Сонда Иса пайғамбар бір жерде тәрбиеленгендей, енді айналып келгенде Иса пайғамбардың мына зираты, қазір осы бізде қазақ жерінде жатыр, мен зираттап жүрім. Бұның бәрі енді қазір менен баста сұрады, мен де тарихын, оның бәрін көп жағдайда маған кездестірді, оны аша бермейді да, сабыр қыл дейді. Сабыр қыл дейді, уақыт келеді дейді. Уақыт келеді деген, мен сонда әр қайсында, әр келген, міне жаман адам болмайды, олардың әр қайсында біз бөлшегіміз бұрын өмірдің мінекей. Соған қайта керінде ана жаман адамында тұр да, ана жүрген алқа шана бес топ жүргенде тұр, олардың ар жағында мүмкін пайғамбарлық тек бір сана үлес соны қақпанға түсіреді да, сондай азғындыққа түсіріп жібереді да. Ең осы мысалы кәрімет нәрсе дегеннің өзі қараса мына қожаныңдан шыққан сол ұрпақтарында ғой, керінше бір жамандықтың бәрі соларда тұр да. Бірақ олардың арын тек тұр ғой ашуға, ауыл оған көнбейді. Олар біз болды, біз көбінесе солардың қыздары біз тақуа боламыз, зікір саламыз, алланы еске аламыз деп. Ең соған кейін алланы еске алу деген не, біз алланың бұйырған парыздарын әуелі орындамай сонымен жүрмей, алла деген біз де ойлаймыз алланы еске алуды бір бөлек тұрған бір жаратылыс деп. Алла барлық жерде бар да, алла өзімізде тұр. Сен енді ата анаң, ол енді алланың бір бөлшегі де болды сен. Соны әуелі осылай кете береді, бәрі алланың бөлшегі ғой. Алланы еске алу деген соның бүкіл алланың өзінің жаратқан бізге осы ерекше нәрсенің бәрін біз соны құрметтеуіміз керек, соны бағалауымыз керек, соны орындауымыз керек. Мінекей содан кейін енді саған қазір айтқанда сенің барлық тақуалығың да сенің бәріңді сен күйеуіңе қызмет жасау. Міне сенің күйеуің қазіргі сендердің араларында бала болмай жатқан бәрің айтқанда сен еркектің алдынан кесіп өткенсің. Мінекей көрдің ба, еркектің мен қазір әйелдердің көбісіне осы тәкаппарлық, еркектің алдынан кесіп өтеді, үстем сөйлейді. Бұл неге? Оның қалған көбісі мені айтады да, сіз қарғайсың дейді. Мен қарғамаймын ешкімді, қарғауға маған болмайды. Бірақ менің бір несім, енді кейде осындай менің қуана бір құқылығым бар, бір несім, мен қарғысқа жолып тұрамын да әдейі. Кейбіреулер қоймайды, сосын алдына тоса қоямын пайғамбардың сүннетін, Құранның аяттарын. Сен оған қарсы шықтың да, оның ар жағында қарғыс тұр. Алланың барлық парыздарын бұйырған аяты, сүннетінің барлығын ар жағында қарғыс тұр. Біз орындамадық па, қарғысына жолығамыз. Ешкім бізді қарғамайды, біз қарғысты өзіміз іздеп барамыз. Мына әйел адамға айтқан еркекке, пайғамбарымыз еркекке, егер алла тағаланың үкім беретін болсам, еркекке әйелді сәжде жасар едім деп та, соны астамшылық қылатын болса әйел, болды анау болды пайғамбарымызға қарсы шыққан, қарсы алған деген. Сондықтан енді қазір не біздің соның бәрі біздің ата дәстүрімізде тұр да. Оңай біз анау бүкіл кітапты ақтарып, кәрім бүкіл пәлен әуелі былай қылды, анау былай қылды дегеннің бізге қажеті жоқ. Біз ата анамыз қалай істеді, ата дәстүрімізді орнына қойыңды. Мен қазір ата жолым бар мақсаты. Қазіргі уақыттар міне сендердің бақытсыздықтарың өзі, ол жалғыз сен емес, күйеуіңде де тұр. Күйеуіңде сол қарғыс арқалап жүр да. Карма деген сол, карма деген қарғыс қой. Өйткені ол да қарсы жүреді да. Қарсы жүреді. Қарсы жүретініз қазір ол белінің ұрығының бәрі байланып қалып тұрғаны қарғыстан. Оны сен қарғап не жатқан жоқсың? Әркім өзіңсондықтан екі жарты сенде бір бүтіндік құра алмайсыңдар. Міне сендердің бала жоқтың мәселесі сендерде әуел өз жартыңды өсіріп өсіре алмайсыңдар өз жартыларыңды, сосын сол екі жартының екеуін қоса алмайсыңдар. Яғни неке дегенді ол айтады, біз неке қидық болды. Неке деген ол бекі керек ұзақ жылдар бойы, неке бекиді. Әйтпесе ол сол екі орда сендер қазір шал кемпір болмаса, сол некелерің талай бұзылып талай жалғанады да, оны аруақтар жалғап тұрады. Енді қара мынандай тағы мынандай бар. Осында бір сауалдар туып жатыр да, мысалы қаншама нәрсені жасап, осы ақылы деген ақылды ғой енді Назарбаев деген. Назарбаевтың бұндықтан ақылды адам жоқ, осын қаншама дүниенің бәрін орнына қойып енді сөйтіп жүріп қарапайым ғана халыққа осыны бақытты болатын ата дәстүріміз мына ар ұят неге түсінбейді дейді да. Неге түсінбейді дейді, сонсын оның әруағы бар емес пе дейді да. Оның әруағы неге үйретпейді дейді да, әруағы неге көрсетпейді дейді, осылай ғой. Сол сияқты қазір масқарашылардың бәрі анау имамдардың бәрі құдайды айтып жүр ғой, бәрі құдайды айтып жүр. Бірақ керемет айтады, бірақ өзі құдайды түсінбейді да, құдайдың екенін өздері білмейді. Құдайдың болмысын, құдайдың барлығын, қолдың хикметін соны білмейді. Тарихатшылар деген тіптен әруақты айтып бәрін айтты, ол пірлерін біз пірімізді айтты да, бірақ құдай туралы орда түсіну аз мінекей. Осылар неге дейді да, міне қарашы өздерің ғой, неге не адамдардың сондай арамызда біз бір қазақ бір бірімізді түсінбейміз, бір бірімізді. Бұның бәрі неден пайда болады? Мысалы біздің
әке шешеміз, мына ар жағында жеті атамыз, олардың бәрі шетінен ғұлама болған жоқ қой. Біреу мал бақты, біреу не, әлде өмірмен өмірге адам еңбекпен өмір сүрді. Санаулы ғана әулі әмбилер Алла тағалан таныды, ана хикмет, ана бекет ада болсын, мәшкүр жүзіп атаған, Алланың хикмет таныды. Оларда енді Алланың тану ілімі тұр. Сондықтан енді олар біз білдік. Енді қазіргі заманда, біз қазіргі заманда, енді біздің ата-бабаларымыз мәшине шығарған жоқ. Мынандай нелерді өндірістермен айналысқан жоқ. Тек қана қоймақты ғой. Егін еккен жоқ. Тіптен мына картоп жуа деген өзі бұл қасын басқалықтан келіп отыр ғой. Бірақ осылардың бәрінің артында әруақ бар ғой. Қарш. Соған үйрететін әрқайсының өзі әруақтан ұстаз ғой. Сен қандай нәрсені үйренетін, не қылсаң, істейтін болсаң, соның кесі болады, оның әруағы болады. Сен мектепке барып, химияны оқитын болсаң, химияны терең меңгеріп болсын, міндетті түрде менделеевтің әруағын жалғануың керек. Жоғарыға сен сол химияның профессор академик болсын, менделеевтің әруағысыз сен оны меңгеріп емес, Алла соған берген, менделеевке берген. Басқыш қазақ қазаққа, я алысқа бермеген. Сол сияқтан физиканың Ломоносовқа берген осындай әрқайсының өзінің кейісі бар, өзінің жүйесі бар. Сондықтан біздің сонда әлемге қуат қосу деген, біз соларға кілт табуымыз керек әрбан. Енді сенің ата-бабаң әруағың жеті атаңда тұрғанда тек қана бір тектілік бұрандай нәрсе бар да, қалған ішінде ақпараттар жоқ. Сон бірақ сен енді айтасың, мен деген пәлен ұрудан сен өз атаңды ғана жақсы көресің, өгіріпсі әке шешеңді ғана жақсың, шайтын солай барғанда ана орыс десе азарда безер боласың. Сен ана басқаны шапыраш дейсің, неге шапыраш дейсің да, сен сөйтіп қаршан олар неге билеп кетті дейсің. Шайтан солай салып қойды да, сонан кейін сен сонымен мәңгіліктен өзіңді өзіңді байлап бересің, мінекей. Себебі неге? Себебі соның барған, біз ана сол арқылы біз 300-ге жалғанамыз. Абай атамыз айтқанда, ай қазақ қайдан адам болсын, жүз қараға, жүз кісіге, 100 қараға 200 кісі соғын салып беру ғой деп. 300 айтқанда, біз 300-ік нәрсе бізде қазақта барды, бірақ 4-ші жүз жоқ бізде. 4-ші жоқ. Қазақта болмаған, біз 3-ақ жүзді өмір сүргеніміз. Бар, ұрығымыз дайын, соны көрсетіп тұр ғой. 4, бірақ адам қанында 4-ші группа бар. Өмір санмайсың ғой, 4-сіз өмір санмайсың. 4-ші жүз сол енді біз әлемдік тұрғанға жалғану үшін соны біз орыс халқының жалғанамыз. 4-ші міне. Енді қазір осымен 4-ші жүзді біз қазір Қытайға батырмыз, біз ағылшынға батырмыз, 4-ші жүзімізді біз былай өтіне, яғни түріктер арқылы деген болады. Олардың бәрі қара мен жалғандықты. Ал бізде енді ана орыс деген қазақтың жиені, ол тұрған фильтр, ол тұрған орыс арқылы біз мінекі оп, ет болып жалғанғанды өз осындайдан тұрды. Міне аруақ деген жүйені аламыз да, біз енді тек қана осы біздің әкеміз ана Қабанбайдың ұрпағын батыр болған болды, мен осымен жоқ, біз әлемнің барлық өнер білімін барлық әруағына жалғануымыз керек та. Бірақ сол әруаққа жалғану үшін енді оның өзінің әрқайсының өз жүйесі бар, ол дүниенің де бір дәрежесі бар. Мысалы енді біз ілімді меңгеру үшін бәрі әлемде қанша бір бейлі қанша ілім не тарихат не болсын, мейлі қанша ғұлама болсын, Нақшбанди басқалар, бәрі Яссауидің артық ілімі жоқ. Ілімі жоқ. Мұхаммед пайғамбарымызды біздің қайталап тұрған Яссауи 63 жыл өмір сүрген, бүкіл Құран мен деген сәни дәптерім Құран деген. Енді сол Яссауиды жалғану үшін біз енді өзіміздің атамыз ғой. Біз зиратқа барып Яссауидің басына сен мың рет барсаң да жалғана алмайсың да. Жоқ. Енді сен Яссауиға жалғана алмайсың ба, сенде ілім жоқ, оны сана алмайсың, сен ана ілім дәрежесіне жете алмайсың деген. Мен сен Нақшбандиге барып, мен қайда барып, себебі не, оған өзің Алланың өзінің жүйесі бар. Ол өзіңде тұр. Сен ол үшін соған ана сен жеті атаңның ішінде тұр да. Сен жеті атаңның ішінде, сен Яссауиға тұр, сен жеті атаңның ішінде Ломоносовқа да, Менделеевке де, бәріне Алла тағала жетуге жеті әлем ғой, жеті күн. Сол жеті жарықтың негізін сол жеті атадан таратып болғанда, міне қазақтың ғұламалы сонда да. Біз өзіміз ана жеті атасының жетесі деген сонымен. Жеті деген бағытын мен жалғану ғой, мен көрдім ба, осындай нәрсені біз ұмытып кеткенімізде қазір жек көреміз, ана Қытайды да жек көргім ба, алу керек. Бірақ енді өзіміздің сақтансаң сақтайын дейді, біз мына Қытайға тікелей оның тамағын алып, ол жалғануға болмайды. Ол айтқанда бұнан өнерін, олардың еңбекқорлығын, ішінде бір адамдығын сондай анау бар ғой, өздерінің бір құндылықта бар, соларын алуымыз керек та. Ал енді анау жамандығын тастауымыз керек. Мен бәріміз осы
Осындай әр уақытында өзінің дәрежесі бар. Егер де мен енді өз ата-бабам әр уақытында сол жоғары соңғы жәннатқа кіргізбейтін болсам, мен жалған алмаймын ешқашан. Мені қандай менде қолама алып, бұл ізденемін, бұл кітапты білімді болу мүмкін де, оқи. Бірақ оның түп негізін оны меңгере алмаймын. Мәселе сонда тұр да. Сондықтан қазір жағдайда сендердің қазіргі ізденіп жүргендерің мынау мен неге бала болмады, неге осындай мен бақсымды, осындай себебі сенің ата, жеті атаң әлі тұзақта жатыр, жеті атаң әлі көбісі көтерілмей жатыр. Соған енді не істеу керек? Бұл тұрған жеті ата деген қазына байлық қой көпке жалғайтынымыздың. Енді оның ішінде жалғыз оның бәрі шетіне тұзақ дейміз қой. Олар үзіліп қарасыз болып қалған соның кейбір әулие аталарың бар, олар жалған алмай тұр да. Ол көкте тұр, сендердің несібелерің қазыналарың тұр, ол жалған алмай тұр міне. Көпке жин, кезінде жин, болған бәрімізде де бар. Соған жалғану үшін, ол үшін не істеу керек? Соның алдымен анау өзіңнің жеті ата жүйеңді жалғау керек. Сенің өзің жүйең бар. Мейлі сен анау жетінші адамнан мені 40-50 ұрпақ тараған шығар, бірақ сенің өзің жүйең бар, соны жалғанып барасың. Сөйтіп барып қалған жіптердің бәрін қосасың міне. Бұл да тұрған жүйе. Мысалы мен осы уақытқа дейін әйтеуір енді ата жолында ең бір көп бір қалыпты осы еңбекті осы жұрт ішінен кем сіңірмегеннің бірі менмін ғой, бірақ соның өзінде де қаншама аманатты орындап жатырмыз, соның өзінде мен жеті адам жәннатқа кірген екен ба, 40-40 ма кезекте тұр дейді. Енді кезекте тұр дейді. А енді оларды жәннатқа кіргізу үшін әлі қайда алда? Маған оны ескерткені ғой, сен әлі босаңсайтын уақытың емес. Егер де олар кірмейтін болса, мен бәрі мен өзім жақсы болып кетермін. Алла тағала менің мына осы жасаған еңбегімді бәрі Алланың әділдігімен маған сыйын береді. Менің бір жаңа өз балаларым бір жақсы, бірақ айналған мен немен шөйерім бәрі оны ертең оларға келгенде мен зиян кеттім. Міне осындай. Сондықтан қазіргі мына әруақ туралы ұғым бізге терең жетілмеген әлі. Өз ата жолында біз арасында жүрдік, біз соны білмейміз. Соны білген сайын өзің ішкі өзіңді түсінген сайын өзің түсінесің, солар жеті атаңның жүйем солардан хабар алып түсінген сайын сонда ғана сенің өміріңе берекет кіреді, туысқандық жіп қойынды, сонда ғана сен осы қамынап ондай қарсылықтардан, жаманшылықтардан, лағынеттерден ажырайды. Мен түсінген бойынша ғана жеті атаңда қандай қол өнері болды ма, бақсылық болды, темірден болды, сол жалғану деген соны бүйтіп көрді, соны тектілік, соны бір адам атасына, жеті атасына тұқымына біреуіне құсайды ғой. Иә, енді бұл жерде бір ауылға барсаң, бетіне қарайды да, мынау бәрін сенің баласысың ғой дейді ғой. Иә. Сол соңында қарайсың да бүйтіп, жеті атаны қарашы, мынау қандай? Осыны шығарып кім тарихатшылар айтады да, енді мынау мұғжиза деген, ол деген ол керемет, ол енді Мұхаммед пайғамбарымызға мұғжиза берілді, қалғаннан кейін ол мұғжизаның бәрі тоқтаған болмайды дейді. Оны осындай азғырып қанша жыл масхабшылар айтты, мына уахи деген Мұхаммед пайғамбарымызға берілген, ол енді Құранда жоқ деді. Жұрт Құранды оқыған жоқ та, соны жұртты Құранды оқытпау үшін енді істеп шайдынаға алып та халиф Алтайдың Құранын қазір жаптырды, қазір тіптен әкелмейді де, олар өздері аударып жатыр, иә өздері аударып жатыр, сөйтіп бірақ халық бәрі оянды деп, уахи деген бұл бәрі Құранда жазылып тұр деген соған ой келді да. Енді олар болды, бұдан жеңілді қазір. Ана ел билікті айдап салды, бәрі заңмен бәрі жеңілді. Енді тоқтата алмайтын болды. Халық ояндық, бәрі Құран өздері оқып жатыр. Қазақшаны оқығанда ол адамның ақыл өсетін түсінді. Бірте-бірте көбейіп жатыр ғой. Өйткені біз әркім өзіне қалсаң көлеңкемен қосып жатыр енді. Енді бұдан кейін енді бұларға не қарама қарсы, бұны қалай да әбілісіне керек бізге. Әбіліс қалай да кедергі қою керек. Мына елбасымызға ана бәрі жан жақтан айтып жатыр, сен латынға көшсек біз кәрімет боламыз дейді. Осылардың бәрін ана елбасына келді де қол қойып жібер деді. Болды, біз тезірек латынға қалай да қазақ мәңгіттендіру. Яғни біз ана Құранда жазылып қойды ғой, кириллица менен кириллица дегеніміз кир бабаның емес қой, үн бар, қуат бар ғой, соны ажырату керек. Сендер бізді қалай да латынға не керек, балдарын тектен ажырату керек. Соныменен қазір бүкіл соған жұмыс істеп жатыр білімді қауым. Екіншіден енді масхабшылар енді мына жеңілді бітті, енді олар да енді ол әр уақыт бар деп неп жатыр да, бірақ енді оларды енді не істеп жатыр енді? Ол сендер біз дейді, біздің жаңағы әр уақыттар бізге дейді ештеңе бере алмайды, біз ғана береміз дейді. Әр уақыт деген Алланың ғылымы қолы ғой, қалай сен Алла әр уақыт арқылы ғана береді ғой. Сен әр уақыт арқылы жаратты, сен әр уақыт арқылы бүкіл соны Құранда тұр ғой, сендер біз сендерді жараттық, біз сендерге несібе береміз, біз деген сол енді ата-бабамыз әр уақыт бәрі бір. Ол Құранда тұрған нәрсенің осыны қалай да соны жауып жатыр да,
Бұл бір. Екіншіден енді өлесі енді не істеді? Алып та тарихатшыларды. Бұлар керемет тарихатшылар. Керемет әруақшылды. Бірақ ол ауғатты құдайдан емес. Оларға пірінен қорқу керек. Сен құрбан әйелді бір шамалы бір қысынай бастасаң болды. Шуу табалады. Кәні өздерін шыққан жанатта Құран аятын қойсаң, олар түсінбейді ол Құран аятын. Сен шаруа жоқ Құранын. Бір қопарып алады да пәлен уақытта мынандай жаңа әулие осылай айтқан екен дейді да соны алып келіп алдыңа жаятты. Құран аятын аттап өтеді оны. Бұл да бір кедергі мінекей. Осының бәрін біз неге бұның бәрін Құдай неге алып тастады деуге болмайды. Өйткені біз жетілмегенбіз, біз соларға толық жауап бере алмаймыз. Бізде өткен үлгі жоқ әлі. Толық халық мысалы сенетіндей қазір ата жолында біз қазір осыны айтқан бізде үлгі жоқ ата жолында. Халықты ертетінде бізде ештеңе жоқ. Кеше қырғыздан айтып отыр ғой. Осы мен батамен алдамын ғой. Мен айтамын сені дұрыс оны. Сен апарды ма? Олар сауабына бұдан артық нәрсе жоқ. Бұның бәрі дұрыс. Бірақ батамен жүру деген оның бәрі өтірік. Сен өзің ақылыңмен жүрмесең, сен ана батамен деп, ана қатының айтқанымен жүріп, сен құлас. Аға солай ма дейді енді ол да бір қырғыздың бір ізденбеген шығар. Солай ғой. Сондықтан не істеу керек? Адам өзінің ақылымен жүру керек. Ал енді ол сен тек қана ақылмен жүремін дейсің, тағы қателесесің. Абай атамыз айтқан ғой, сен ана ақылмен алған сөз бойыңа шықпай сырғанар дейді да, бала кетіп қалады дейді да, сен ақылмен іздеп тапқан сөзің дейді. Жүрегі арқылы тапқан сөзің, ол қан тамырды қуалар дейді. Яғни сен енді жүрегің таза болу керек та, жүрегің айтып тұру керек. Сана деген жүрекпен байланысты мінекей. Қазіргі жағдайда сенің орыстар айтқандай бәрінің бір алтын ордасы дейді ғой, жаңағы золотая середина, соны ұстап тұру керек болып тұр ғой. Иә, сол енді қазіргі жағдайда мысалы сенің де мен сені сұрап жатқаным қалғана күйеуің қалай деп сұрап жатқаным, күйеуінің қазіргі осындай дұрыс түсінбей бір сен үшін бір мәңгүрт сияқты солай болып жүр ғой. Бірақ айналып келген соған кілт сенде тұр да, сен әлі аз ізденесің, сен әлі оқуың да аз, сен халықтың қуат алмасуың да аз. Яғни сен қорқасыңдар ма? Біреуді айтса анаусы жұғып кетеді, мынау шығып шайтан сөйтіп қорқып қояды да, үркітіп қояды, әнеге барма, қол жұғып кетеді, қайта соның арасынан кіру керек. Сенде қалыптасу керек та. Мен өзімді қалай тәрбиеледім? Нәпсіні жұртқа мен қарғататын едім да, ана масқаршыларға ішіне кіріп алып қарғайтын, дым қалдырмай жаңына жұмылған, соны әдейі істейтін едім да, жындырлық қой мен соны. Өйткені біле қарбақта қолдап құдай қам бақылап тұр мені. Сөйтіп мен тәуекел қылып сөйтіп жүрдім ғой, ол өйтпесем де болмайды. Қорқақпыз ғой, сіз енді кішкене әйтеуір қасиет қонған, біз қорқақпыз. Жоқ, сол қасиет қонған деген сол енді не үшін соны үлгі алу керек та. Біз қорқақпыз деп сен қорқам деп жүре берсең қорқа бересің. Сондықтан соның бәрін меңгеріп, егер сондан бар сенде қаныңда қуат пайда болса, сенде қуат жоғалып кетеді. Ана етек арқылы еркек ояны, міне етек. Міне етегің, сенің етегің тазарып, аяғың тазармай жәннат деген әйелің табанасын осына сен алмай, сен күйеуіңнен күтпе мінекей. Сондықтан қазір сендер мені айттың ғой, 4 жылдың ішінде осындай бала көтерді болмайды деген, сенің онан көрді денсаулығың ол әйелдің әлдеқайда жақсы да, сенің қазір денсаулығың қарап отырсаң. Сондықтан енді саған 4 жылдың саған осы 1 жылдың ішінде көрсетіп, соны көрсету керек қалған мінекей. Бізде адам болмайды деген еді міне, күйеуімді мүлде де мінекей мынандай жағдай құдайдың арқасында осындай болдық дегенді айту керек. Бұл құдайдың береді. Тілеп жүрмістей мен де. Алла береді жаратушы. Соны тілеп жүрген бөлек, бірақ амал қылу. Амалсыз бәріміз қазір сондай тілмен мықтымыз, геройымыз бәрі нешетін айта береміз, біліміз мықты дейміз, ал амалмен істейтіндер азайып кетті қазір. Мына масқапшылар, имандар бәрі сондайып кетті қазір. Енді қара келімет етті өздері істемейді. Енді қарам сәл нәрсені енді қазір осы неде тәжірибем ата жолында біраз көп та, енді біраз жинадым енді, көп деп айта алмаймын енді. Мен де білмейтінім көп әлі, білгенімді білмейтінім көп. Сөйтіп жинадым, енді өткенде енді сауырып қатырды. Осыдан 7-8 жыл бұрын Құраннан сұратып, біз басына барып таптық, барып белгісін қойдық. Бірақ өзі ата жолдың өзі бізге қарсы болды, ол тоқ берген деген ағылға қарсы шыққан деп айналып келгенде, ағыл қазір менімен бірге жүр ғой. Сол ағылдың ісі ғой, жалғастыратын қалай да ағылдың ісін ақтап шығу керек. Сөйтіп бәрін қарсы қойып салып барды, ешкім зираттап барған жоқ, ешқандай білген жоқ. Сонымен үн түнсіз қалып, біздің көрдің ғой сен барғанда, қойған шаруаң болып шығып кеткен да, басына айжаның тойған. Енді сөйтіп жүрген кезде енді маған енді осы мына қордан жиналып жатып шамалы қаражат түсіп еді, мен ойладым енді қалай да бір амал жасайық енді деп. Оны кәдімгі дүниеге жұмсауға болмайды ғой, біз енді соның қордан түскен сайын қалып көрудің амал жасауымыз керек.
кезінде бұл жанды қадеп қойып, бұна бар, қана кеуенің бүкіндегі ақшасын алып та, мәшінмен үй салып, ол үйді көрмейтін еді. Мына халықтың игілігіне осы ата жолын жұмсалғанда, ол басқаша болатын еді. Халықтың ниетін сонда бұрылатын еді. Сонан енді мен енді сұрадым, мен қалай болады деп, маған аяр мен ескертті. Яғни, Алматыда мен бір жаңағы не салып, өзім жеңіл көлігіме телескі сатып алып, жолға шығамын деп айтқан. Сол Алматыдан басқа деген ғой енді. Сонан бірден сананы салып беріп, салып батырды. Дайын тұр ғой. Сонан кейін сендер хабарласты. Мен ана жаңа күндерге айтсам, сендер барып келді, зерттеріңдер, көріңдер. Ана жерге барып, салып батырдың белгісін алдыңдар да, бірақ салып батырдың басқа жерге апарып жерлеп қойған екен. Көріңдер ғой енді. Оның бір офақтары прокурор деп жаңағы. Оларды сендер қорқытты болмайды деп. Солай болды ғой. Көріңдер осының өзі сына. Сөйтіп едің енді жанаргүл тайып шақырды, оның дейді офақтары, прокурор екен, өйтем, бүйтем, қорқа бастады. Әйел адам ғой. Міне, осы мына құдайдан қорықпай, адамнан қорыққан осы сынақты шақырады. Қап деді мынау, өзін өзін білдіріп алды ау деп. Тәуекел деген кезде мысалы жанаргүлдің көп күнәсін алып тастайтын еді да, бұл алған не қылатын еді. Өзінен ұстақпады. Енді мен сендерге қыспақтай беретін болсам, сендер қорқыш не болатын болса, онан сайын сынақ арта береді да. Сосын мен үндемей қалдым, қалкенге қайта-қайта белгі беріпті, бұл сосын өз қабылдасын. Мен барам қоямын басына белгін деп. Міне? Қойдың ғой енді, басына қойдың, қанда белгісін алдың, қаншама жыл. Енді сонан не істеді, батыр өз, батырдың арба қорқап тұр ғой. Сенің ана балдарына сенің бүтін шашыңды жерге түсірме, қайта өздерін жазасын береді. Көріңдер, қалай міне, ол да бұл айдын, осында-осындай қазір ғана сынақтың бәрі, бүкіл қарсылықтың бәрі қаяқтан шығып жатыр. Қазақтың өзінен шығып жатыр, өзімізден, ағайындардан шығып жатыр. Біз әруақтың басын көтеруге, біз осындай жеткізуге, ата жолын көрсетуге, Құдайдың хабарын, құдайшылдыққа келтіруге, бізге өзіміздің туысқандарымыз, өзіміз қарсылық жатырмыз. Енді менде де осындай болады. Мына мен қазір өзім ұрым алтын. Алтын жаппас бірге туған дейді да. Кіші жүзбіз ғой енді. Мен соны кейіннен сұрадым ғой енді. Неге алтын мен жаппас осы бірге туған деп атайды деп, сөйтсем маған қабыр келді да, алтынды жаппасты бір ақ адам деп. Ол қалай дедім сонда? Неге сонда ол қайсы өзінің аты деп, атының өзінің аты жаппас деп, азан шақырып қойған. Алтын деген ол жаным аты деп, қасиетінің аты деп. Онда қандай қасиетті болды деп, сонда жаппас атамызды ол заманда су деген алтындай қымбат нәрсе ғой енді. Сосын анау жұрт мына бір жерге жайлауға көшеді, бір жерден қоныстанады, қоныс аударады, сонда біздің атамыз шақырады екен. Су тауып бер мына жерден деп. Сөйтіп жүреді да, ол жүреді-жүреді, аттан түсе қалады да, еңбектеп иіскейді екен де жерді кәдімгідей. Сөйтіп иіскеп, шөбіне қарап тоқтайды, сосын иіскеп жүріп, мына жерде қазасың дейді, сол жерден я бұлақ шығады, я құдық шығады екен, таза су. Сосын бұл алтын адам деп атап кеткен екен да, ол қасиет қой енді. Ол деген, сөйтіп алтын адамның сонымен екі аталған алтын жаппас. Біреу алтын дейді, біреу жаппас дейді, сол кете берген кетемін. Енді оны енді алтын деген ұры қайдан пайда болды деп соны зерттеп көрсем, не де жаппастың Жұпар деген анамыз болған, қызын қыз болған, қызын алғанда адайларға күйеуге берген. Ақпан батырға күйеуге берген, құда болған ғой. Ақпан батырға күйеуге берген, сонан үш ұл туған, күшік, қарымыз, сарымыз деген. Үш ұл туғанда сонан Ақпан батыр сол нелермен жоңғарлармен бірақ сол қалмақтармен соғыс жүріп, өзі садақшы екен, сол соғыста қаза болады. Енді ана күшік үлкен баласы 13-15 жасқа келіп қалған. Сонан Жұпар анамыз айтады, мой күйеуім мен қалам, мен әмен келіппен енді ешкімге күйеуге шықпаймын дейді. Енді бала тумаймын деген деген ғой, мына балдар жеткіземін деп. Сөйтіп сонымен келіседі, сөйтсе Жұпар анамыз өте бір керемет сол ондай басқарушы қабілеті болған ғой енді. Бір жағынан енді әйел болды, әйелдер би. Сол енді сөз жаңа ауылдың әулеттің бір биі болғанда бәрі ұйымдастырып жүретін. Сөйтіп жүрсе бір күні Ақпан батырдың інісі келеді да, маған ағамның сауытын бер дейді, ол қару жарағын береді. Мен кегін аламын дейді. Сосын айтады, қой дейді, саған мен балдарына ырымдап отырмын. Балдар кейін соны кегін алады, ана сауытын киіп, ана жаудың өлтірген адамның кегін өзі алады. Сен керек жоқ, тиме дейді ғой. Ол барады да ашуланады да, барады да сауытын киіп, ненің қару жарағын алып кетеді. Сосын ашуланады, мен басымды деп. Бұл келді де мені тартып алып кетті, ағасын енді мен енді көркіме көшемін дейді ғой. Бәрі әрі бері қымыз болмайды, сөйтеді де көшетін болады. Сөйтсе оны алтын апа деп атады деген. Бұл ана алтынның ұрпағы анау жаппасын деп, алтын апа деп аталып кеткен ғой. Сонымен көшеді де
көшкен кезде үлкен ұлы айтады, кішік айтады, мен енді бармаймын дейді. Қалай? Оған айтқан ғой, сен қайда барасың енді қаңып деп. Өнші шамалы есін біліп қалған, намыстан мен бармаймын дейді да, ана қарымыз пен сарымыз екі бала еріп кетеді. Сонымен енді Адайдың екі ұрпағы жоғалып кеткен. Жоқ, ол еріп Жаппасқа кеп қосылды. Сол жерден енді алтын деген ұрын соңынан тарқап тұрды, пайда. Алтын ұры деген өзі сонан пайда болып тұр. Сонан біз екі ұрыға айналып кеткеніміз. Енді анау күшіктен деген қаншама қазір енді тарап отыр, бірақ солар іздемеген енді. Мен осы жағдайды енді ойланып жүрдім де, жаңағыдан кейін бір күні бекететтен хабар келді, басыма келіп алтындарды көтеремін деді. Ойландым, бекетеде атай алтын біз. Алтында қандай шаруасы бар деген болды да, енді ол жырынық қой енді. Енді әулиенің барлығы, бірақ енді неге олай айтты деген сөзді мен алтында қалай. Сөйтіп бірден аянын көрсете қойды. Біздің ақаларымыз жаңағы ол бекет атаны не қылып отыр екен. Бекет ата ма, әлде Адай бекет ата деп енді. Құда құда деп не қылып отыр екен да, шақырып тамақ берейін деп отыр да, бекет атаны көрсетті маған, шамшқа шақалы бар, кәдімгі былай түрі келбетті сондай кісі екен да. Сөйтіп қолын не қылып кіргізіп отыр екен, дедім ойлап, енді бекет ата бізге құда болатын болса, бұнда бір мәнісі бар ғой деп, соны енді бекет атаны өткеннен кейін алғаным ғой енді. Енді құдалық бір байланыс бар, сол ғой енді осында енді оның Жаппас атаны енді сұрасам, шиелде жатыр деп, соны басын көтерейін, мен неге айтайын, соны басын көтерейін деп бана Жаппастарға да барып айттым, бөлініп кеткен ғой, алтындарға да барып айттым, біреу не қылмайды. Алтын мен Жаппас қазір бір-бірімен кәдімгі бірге тұрмағанда кәдімгі бір қарама қарсы қайшы болып жатыр да. Енді анау сол деген Жаппас атаны басып көтеріп соны бір кетін болса, сонан бір жамандық келетіндей қорқады да бір. Адам ақыл неге жетпесе сонан қорқады деген ғой. Міне қазір бұны айтып отырған қазір бар одада, мына Шапыраш атамыздың басы бар ғой, бірақ білмеймін оның қай жерде қалай жатыр. Бірақ көп рулардың, мысалы Адайдың да басып ұрын, қандай ұры болсын, мейлі арғының болсын, мейлі қай болсын, мейлі табының болсын, қай рудың да оны жалау жоқ та қазір. Өйткені жалау жоқ дегеніміз өзің атасың жоқ, табың қайда десең білмейді ешқайсы. Арғын атан қайда десең білмейді ешқайсы. Білмейді білмейді, өзінің белгілері болды, кезінде белгілері болған. Кезінде қазір көп аталардың басы жоғалып кеткен. Осыларды мен неге айтып отырмын? Осыны міне сендер өздерің сол ұрудың бірінші жалауын көтеру керек. Яғни соны жүйесін, тарихын қайтадан өмірге келтіру керек. Оған бізде тарихшылар жазып бере алмайды. Оған сендер жазасыңдар да. Енді оңай жол бар. Мінекей қазір Гүлфариз, сен соны меңгеріп алсаң, ертең сен аққулықты меңгеретін болсаң, Құранға тұрып сен соны өзің соны деректі алуға болады да. Міне оп оңай деректі, бірақ саған сен өзің сұрасаң бермейді. Оған мысалы қалкенің кәдімгі мына нені ақпақ сылып меңгерді ма, қалкен сұратса қалкенге айтады дәруақтар. Өйткені құдайдың өзін еркекке береді уәдесін, маған берген. Қай сұрағыңа бірінші 170 деді, сосын 170-ін таусылып қалды, сосын сұрағым алла тағаладан. Мен сол санап отырамын да енді неше сұрағыңа жауап берді деп, маған сұрағыма жауап керек деп. Сөйтіп әйтеуір білмеймін ба, әулемділерді рұқсат берді ме, әйтеуір қай сұрағыма болсын жауап береді, бірақ көп сұрақтарға жауап келмейді. Сабыр дейді, өйткені оның әрі ұрпағы берілмеген. Міне қазіргі енді Абылай хан атам осы жерде 80 шақырымда жатыр, 4 метр жерде жатыр дейді, сосын оның сандығы бар дейді. Соған дейді, енді қалай табамыз десем, енді соны Ағылдың қолдауымен дейді, Ағылдың бір ең бір жақыны болған ба, сол Ағылдың бір қызы келеді, Аққу, осы жинайсың, соған аян береді дейді. Қазір соған аян береді дейді. Енді маған бір бір сасыды болды мен де дедім. Жоқ, ол анаған беріп керек та, міне тылсымыз ана ғой. Мен айта алмаймын маған неге, мен онан гөрі мен жақын ғой, маған неге бере салмайсың деп. Айта алмаймын. Осы неге төренің несіне бермейсің десем, жоғанда ойымда соны ана Абылай ханның өзі сол арғынан тарап тұр ғой жаңа топтан. Топтан шоның дейді, соқ ана Аққу арғынның қызы дейді. Ал енді сол арғынның қызын қарасаң, мына бәрі Гүлбайып сияқты да. Мен өзім жағамнан ала кетеді сендер десің деп. Болды ғой ол өзіне. Мен жағамнан алдыма өзіне лағнет шақырып алады. Қарас, Алла тағала мен осы қазір осы алдың ісін жалғастырасың, сосын 700 еркекке тәрбиелеп өткізесің деп маған аманат тапсырды. Мен соны жеткізейін десем, бәрі сен өйткенсің, өйткенсің деп мен жағамнан ала кетеді да, оның ар жағында лағнет тұр, оның ар жағында Алланың қарғысы тұр дегенге түсінбейді да мінекей. Міне біздің қазір ақымақтығымыз осы да.
Үлкен үлкен менен, кішінің кісі менен, әр қайсының өзінің орнында соны сыйлау деген мәйт. Қан жұрттың бәрі Назарбаевтың жағасын алып отыр ғой Нұрсұлтанның. Бірақ Алла Тағала оның аржағын қарғысын жаратып берген ғой. Оны Нұрсұлтанды патша қылып қойып, біздің әр қайсымызға жеке-жеке қағуға ол Алла Тағала рұқсат бермейді ешкімге. Міне қазір біздің ұтылып қалып отқан ол. Керісінше біз құрметтеуіміз керек. Бірақ сынайтын адамдарды солар атынан сынаса, өзі қоғам түзеледі. Ол емес, біз жас ана бала көшеден таксиден бастап ана қалады. Сонан кейін Алла Тағала бұл несін арттыра береді біздің жанымыз. Міне, біз өзімізге өзіміз тілеп отқан қазақ халқы айтып отырғанда ойламаймыз да, ар жағында киесі тұр ау деп те. Киесі тұр ғой, енді Александр Тұрттан ар жағында киесі тұр, қаншама қорлап, соны қатын қызға дейін өйту керек, бүйту керек деп лағнеттеп отырып да, сол лағнетті өзіне жапсырып отырып, соны қалып төменге дейді. Одан сайын төмен түсіп жатыр. Біз олаймыз, қайтарымыз үлкен сыйлап, сол үлкендеріміз ғана айтатын болса, біз соны ғана қоштан, пәленікі дұрыс еді, маңызды. Ондай жоқ қой. Ақылдың қария қалмай қалды ғой бізде. Міне ғой. Ақылдың қария қалмай қалды. Қария қайды. Енді мен жарайды, мен енді ондай қариялық жасқа жетпегенмен де енді үлкендікпен соны ақыл айтып жастарға айтып. Сіздер айтатын дұрыс ақыл. Айтса сол жастар қазір кімнің жағынан ала кетеді бірден. Сен не білесің дейді де, анау барып жасын қарасаң, мен Фейсбукта бәрі тұр ғой көзінде. Жасын қарасаң, тіптен көзінде өзі әлі өзімді мен баламдан да кіші болып шығады да қарап. Ана айтып отқан ақыл айтып отыр. Мен баламдан да кіші болып тұрмын. Білем оқыған дейді. Иә, не десем мен білген оқыған дейді. Біздегі имамдар 84-85 жыл, менен де кіші. Сондай сондай бәрі. Сол енді қара, енді мен еркенем, анау жүрегім қабылдамайды. Мешітке барған кезде ана әйелді қалай не қылу керек, сыйлау керек, баланы қалай өсіру керек деп ананы қарасаң, әлі мұрты да шықпаған қарап отырсың анау. Ана кім ол? Өзі ата қарап отырсаң, айтып тұрған өзі кейбіреуден қарасаң әлі үйленбеген дейді. Соны айтып тұрады да, онда пәтуа жоқ қой, соған үлкен адамдар сөйтіп тыңдап отырады. Мен тұрып айтқым келеді, сен айнайын өзіңе лайық нәрсені айтсаң, сен жастық шақтай басқан осы міне көрінді, біз қоғамның қасіреті. Сол ананы білімді, мінекей соны абай атамызға ақыл мен айтылған сөз бойыңа жұқпайды. Ол немен айтты? Ол бала бір жамандық емес, ол ақылмен. Ол ақылмен айтқан мынаны сенің жүрегіңе енбейді. Үлкен кісі айтса, өмірді көрген, тәжірибе көрген айтса, жұғады. Дұрыс, жұғады. Ал мен енді айтып жүрген сендерге, мен өзімнің ата жолдан көрген тәжірибеммен өмірден соны айтып жүрмін, жасырып жүрген жоқ. Ештемен жасырып жүрмін, қалай болды солай. Күнә жасадым ба? Мен де күнә жасадым деп айттым. Олардың несіне мен жасырамын? Егер де осыдан менің айтқанымнан бір адам түзелетін болса, сауап сонда тұр ғой. Мен өзімді өзім керемет қылып жұрттың алдында әрсіз қылып ойнаған неге пайда болды? Жұрттың бәрі ақсақал болып бүйтіп әулие болып жүргеннен. Керек жоқ, өлгеннен кейін де әулие десе сонда жетеді. Оған да жеткізсе Құдай. Оған дейін әлі өлгенше қаншама қателік жасайсың. Қазір тірілген адамды әулие деуге болмайды. Соны айтып жүрген мына кімдарды да тарихта құрбан елден артық әулие жоқ дейді. Мен соны айттым, сен өзіңді өзің құртып жүрсің ғой. Қайта қой деу керек қой. Қой айналайын. Менің тірі адаммын мен, әлі алғанның алдынан өткен жоқпын мен, сынағым бар алдымда. Мен әлі қабір азабым бар менде. Оны Құранда тұр ғой, бәрің тозаққа түсесіңдер деген. Тек қана тақуаларға ғана жеңілдік береді деген. Сөйтіп отырып ол сондай тозаққа түсетін адамды біз қалай бір пір қыламыз? Болмайды ғой. Өйткені енді оны салтырады да, баяғыда пірбекет адамбыз оны. Пірбекет адамның жөні бөлек. Пірбекет адам болса, ол заманда мұндай арам болмаған. Мұндай жолында сұқтанатын нәрсе болмаған. Мынандай заман болмаған. Олардың заманы тап таза мінекей. Ешқандай шариғатты аттап өтетін сондай қоғамда өмір сүрді олар. Сосын олар неге пір болмайды? Пір болады. Сосын оларды сұраныс болмаған. Мұндай техника, ана білімді білудің қажет жоқ. Олардың ана ақпараттың, компьютердің моделі, тек қана олардың сыйымдылығы бізден 10 есе артық. Қазір енді біз осы заманда қазір білмейтін жан, мінекей мынау отырған мынаның бәрін білуің керек. Білмесең қазір осыны қалай біз түсіріп отырмыз? Сен көшеге шықсаң бәрін білуің керек. Ана нәрсенің отырған жарқылыстағы ол бүгін қозғалысында білім ғой. Сол білімнің бәрі сенің ішіңде тұр ғой. Саған жазылып тұр, сен өрісіңде тұр. Ең соған қарасын бекет атадай боламын, ілімді боламын деген ақымақтық та, өйткені оны сыймайды бізге. Ананы алып тастау керек. Егер оны алып тастайтын болсақ, біз мәңгі боламыз. Міне сондықтан Алла Тағала ілімдер сол жаратып қойды ғой. Сондай заманда қазақта неге техника ештеңе болмады? Ілім болды мінекей. Ілімді көп, сыйымдылық көп. Біздің атаның қой баққан аталарымыздың өзі қазір біз отқан мына хазіреттердің әлдеқайда жоғары ілімді болды. Олар аян көріп сиғызады соның бәрін. Міне осы құпияның есесіне енді оларда мына орыс, мына тұрған, ана отырған еуропалықтардай білім болған жоқ. Олар мәшинені білген жоқ. Олар физиканы енді меңгерген жоқ. Олар есепті өзінде білмейтін. Сол болды ғой.
Сондықтан біз енді, соны біз жалқап атырмыз ғой. Біз ана жақтан алып атырмыз. Мына жақтан қорымыз, қазынамыз тұр. Әуелі әмбелер, ата-бабаларымызда. Менде бай ойымша енді бірге қол берсең болды, бәрі неғылады, жаңат кілерсің дейді. Мысалы қырып сол амалмен істелінбесе, өзің амалмен істеп, қол өнерімен, қасиетпен, Алла құлшылық жасамаса, ол қол берсе, жаңат кілерсің. Мен бұлай да ойлаймын да, ана банк қазір менде интернетте жүр ғой, көбінесе. Лохотрон деймін, ана алдайтын да ақшаны кеп түлесің де, тағы да екі үш адам кіргізсең болды, саған ай сайын ақша түсе береді дейді. Сол сияқты болып тұрды.